Қара сөздер жазуға қалам алдым, қажетіне жаратар қалағанын. Бойы текті қазақтың ойын түзеп, болашаққа бағыттау бар арман. Адам баласын артық іске қайрап едім, адамзаттың алдаспаны Қайрат едім. Адамзаттың ісін бастап жатырмын ғой, адамзаттың асылы ақылмын ғой. Адамзаттың ақ жолын тілеп едім, адамзаттың ақ үні жүрек едім. Ғылым жинап кеп қалдым кіл мықтыны, туралығын айтыңыз, кім мықтыны? Алдымен өздеріңді көрсетіңдер, қадір мен қасиетті өлшетіңдер. Абырой атақменен басталады, еңбек пен күш жігердің асқақ әні. Ал маған бар дүние сүйенеді, басын иген ақыл ой иелері. Қайырымдылық, ұят, ынсаптың жақтасымын, мен адам денесінің патшасымын. Барлығың айтқаныңмен келісемін, ал енді өз ойыммен бөлісемін. Қайрат, сенсіз ешнәрсе болмайтыны рас, бірақ қаттылық пен қара күшті қолдайтының рас. Ақыл екі дүниеден де хабардарсың, айла амал адамға таба алғансың. Ал жүрек жақсылық деп жамандыққа ермейсің, ең ұлы, ең ізгі сезімдерді тербейсің. Адамзатты ең ізгі тілек билесін, осы үшеуің басын қос, жүрек билесін. Бір кісідей айтқанымнан табылыңдар, ең бастысы, жұдырықтай жүрек күймесін.